Жүр, балам. Пожалуйста. Басқа ешнәрсе алмайсың емес. Қарамайсың ба, шалбар маған ақ болған. Дариға, 11 не сантиметр. көресің деп Менікі бірақ 30 сантиметр. өзіне керек заттарды іздеп жатыр. Не керек Дариғаға? Мына 11 сантиметр. Қандай көйлек керек? Бағымды іздеп жатыр. Бағым үстіне куртка алды, аппақ куртка, безрукавка алды. Мынандай пончик. Ей, ондай емес. Не іздеп жатыр екен екеуі? Дариға. Не таңдайды екен екеуі? Өздеріне не ұнатып жатыр, жемпір қарап жатыр. Мына 6-7 дейді, мына. Мына 6-7 деп тұр. 6-7 жас деп тұр. 6-7 жас дей ма? Иә. Саған келе ма, не ол, не? Иә, Қанша тұрады екен сияды. бағасы? 6-7 ғой. Мен 7-ге туамын ғой сосын. А, Туған күн. бағасы қанша тұрады екен? Бағасы. Осыны аламыз ба? Көрсеттіңдер бар анашыма. А, 5 жас ғой, 5 жас. 5 жас сонда кішкентай, саған келмейді ол. Аха, ол маған Кәні, келеді. өлшеп көрейінші, кәні. А, ол. Не болған, саған келіп қалады ма, келіп қалады ма екен? Бағасы қанша екен? 5000 теңге тұрады дейді. 5000 теңге. Бағасы 5000 теңге тұрады дейді, иә. Иә. Бағым не көріп жүр? Бағым не іздеп жүр өзіне? Нөл. Кәні, қанша тұрады екен? 6 жас. Қымбат екен деп кетіп қалды ау. Дариға, сен де тап. Мен жоқпын. Мен жоқпын. Шықсайшы, кәні. Көшеге басамын. Тиіп тұр ма? Дариға, қан бері қарашы. Тиіп тұр ғой. Саған кішкентай емес па ол? Кішкене емес. Көрейін да. Көрсетші, кәні. Қанша тұрады екен? Үш жүз Қанша бес жасқа? мың. 305 мың дейді. 305 мың дейді. Иә. Бағасы қанша тұрады екен? Үш мың. 3500. 3000, 5000. Енді қоя сал сол жаққа іліп. Сол мына жерге қоя сал, мына тұрған жерге қоя сал, мына жерге. Дай. Ал, болады ма? Ал, жүр. Екеуі не таңдарын білмей жүр, не таңдайтынын білмей жүр екеуі. Киім көп бала. Әйтеуір әр затты бір қарап жүр. Көрейік, не таңдайды екен. Дариға. Әкетай, мен жақта. Кәні, Дариға. көрсетші, кәні, Дариғаға көрсет. Дариға, қара. 902 мың дейді. Қанша? 902 мың дейді. Дариға, қара, мен мынандай тауып алдым. Бірақ жазуы көрінбейді. Жазып көрінбейді. Дариға. Дариға, қара дейді, саған келе ма дейді. Бері қара, сіңлісі. Үлкен ғой маған. Кәні, өлшеп көрші, Дариға. Саған сіңлің көрсетіп жатыр, бағым. Ойбай, кішкентай саған. Кішкентай ғой саған. Кішкентай ма? Кішкентай. Үлкен ба? Кішкентай ма? Кішкентай болса, Кішкентай. қойып қой онда. Қой. А, қойып қой. Басына қой. Дариға, қара, мынандай көйлекті. Күшті ғой мына. Көтеріп іліп қой. Кішкене емес қой, үлкен ғой. Дариғаға сіңлісі Сияды. Китай. Бағын көрсетіп жатыр, киім таңдасуға көмектесіп жатыр. Мынандай сияды ғой саған. Әдемі мынандай күшті. Күшті ғой. Кәні, көрсетші маған. Дариғаға келе ме екен? Маған насып бер, сияды. Дариғаға сия ма екен, келе ме екен? Маған сияды. Мына тұршы, кел. Ау, о, менің патшама күшті киім таңдапты ғой. Бері қарашы, кәні. Айнаға барып қарап қояды ғой. Хангери, о, күшті екен, әдемі болды. Не таңдап жатсыңдар? Көйлек таңдап жатыр. Көйлек. Осындай көйлекті бағым көрсетіп жатыр. Көйлек алғым келіп тұр. Көйлек, осындай көйлек. Иә, осындай көйлек алғым келіп тұр. Ана сайтта басқа көйлек ал деді. Көрсетші, кәні. Баян сұлу туфли іздеп жатыр өзі. Кәні. Мына бір размер тапқан едім мен. Мына киген 33 келгеннен үлкен болды. Ана не? Мына кигеннен 30-ды. Сыймайды. Сыймай жатыр ма? Иә. А, кофта емес. Дариға көзі кофта көремін деп жатыр өзіне. Жоқ. Көйлек деп кигізесің. Кішкентай болып қалса, үлкен маған кигізесің. Жоқ, кигізбеймін. Кигізесің. Кигізбеймін. Кигізесің. Кигізбеймін. Кигізбеймін. Дариға көрсетші, кәні. Маған. Мынандай келе ме Көйлек екен? Кеше ғана бердің ғой Дариға, мен саған. Қандай аяқ киім таңдадың? Мен андай. Осындай. Бар ғой бағым. Кәні, көрші, аяғыңа киеді. Аяғың сыймай жатыр ма? Әкетай! Аха. Әкетайна 30 сантиметр, мен 30 сантиметрім ғой. Ол қазақша көйлек қой, қызым. Қазақша көйлек. Дариға 35 сантиметр. Сенің бойың 120 сондай. Ол саған кішкентай болады, Дариға. Сен ғой біздің ғой, 30 деп айттың ғой. 30 сантиметр. Маған размер ол. Саған осындай. Маған көйлек. Кәні, бағым өзіне аяқ киім размер іздеп жатыр. Көйлек. Киіші, кәні, аяғыңа. Мынаны. Бағым үстіне курткасы. Куртканы көрсетші, бағым. Тезірек куртканы көрсетші. О, өзінің аяғына өзі таңдап жүр аяқ киімді. Оң аяғыңды ки, оң аяғыңды ки. Қалай Оң келеді аяқты, деп. Оңын ки. Олар өздері таңдайды киімді. Екі аяғыңды. Қандай, келе ме екен, келмей ме екен? Келеді. Келер ме екен? Үлкен. А, мен Хангерейді көрейінші. Айнаға өзінің киімін көріп қарап жатыр. Қаяқта жүрміз? О, Хангерей өзінің киімін қарашы. Қан, қалай? Анақа қарашы. Бағасы қанша екенін көрсетші ананы. Келді ма аяғың, келе ма? Жап, жап, аяғыңа жап. Баян сұлу, не таңдап жүрсің? Аяқ киім бәрін жинап алыпсың ғой. Ешқандай аяқ киім келмей ма саған, не? Көрсетші, Баян сұлу. Ана жақта бар екен ба? Ал, орнына іліп қой. Баян сұлуға аяқ киім келмей жатыр, аяғына қысып жатыр. Ал. Таңдап жатыр. Дариға, саған аяғыңа шақ келмейді екен, иә? Шешіп қоя сал, ол сенің аяғыңды қысады екен. Қыса берді. Алмасай. Қысып жатыр ма? Алма, тұра тұр. Хангерей өзіне бір аяқ киім ұстап алып, ары қарата кетіп барады. Көрсетші, кім, Хангерей? Ана жерде ашып тастады. Хангерей, патша, көрсетші маған. Басқа размер. Қай размер керек саған? 31 берші қайтсем. 31 кішкентай болады саған. Дұрыс емес. Дариға өзіне осындай көйлек таңдап келді. Көйлегін көтерші, кән. О, қанша сантиметр көйлегі? 120 сантиметр. Қаяқта тұр 120 сантиметр? Мен. А, саған шақ келе ме екен осы? Шақ келеді. Осыны аласың ба енді? А? Иә. Мақұл. Осы көйлекті, өзіне көйлек таңдапты. Жақсы. Бар. Болды, иә? Әдемі болды ма? Киіп көресің ба? А, киіп көр, давай. Киіп көр, кигізіп көрші. Хангери. Хангери машина айдап жатыр. Хангери, машина айдап жатсың ба? А, Хангери. Машинаны жай айдаса. Біз Хангери екеуміз Баян Сұлуды, Бағымды, Дариғаны күтіп отырмыз машинада. Рульде Хангери отыр. Машина айдаған дейді. Әпкелерін күтіп отыр. Әпкелері мына магазин ішінде. Қазір шығу керек.